тездетіп шайларын ішіңдер, сабақтан кешігесіңдер. Я, мам. Неге асықтыра бересіз, мама? Заттарын түгел жинап алдыңдар ма? Айша, бүгінге маған маркер мен сызғыш бере тұрш. Өзінде жоқ па? Жоқ болғаннан кейін сұрап жаттырмын ғой енді. Бере тұрш. А, пеналым сыныпта бір қызға беріп едім, соның ішінде қалып кетті. Неге біреуге бересің? Қазір маған керек болып тұр. Мені неге ойламайсың? Сен мені ойлайтынды айтпаш. Мен сендерге қанша рет айтам? Ешкімге ештеңелерін бермеңдер деп. Қазіргі заман біреуді ойлайтын заман емес, тек қана қарабастарыңды ойлайтын заман. Соны айтам, біреуге бергенше маған бермейсің ба? Тума, Машыға қойындашы, менің мағзаттарымды ала берші. Бір жақсылық жасақ болған екенім, сонша сөз еттіңіздер ғой. Сен қыздардың тірлігіне араласпа. Бұл жерде адамдыққа байланысты әңгеме болып жатыр ғой енді. Нерв матемеш. Уф, болыпты, кеттік мектепке. Қазір айтпесе кешігіп қаламыз. Қане, тұрыңдар, сабақтарынан кешігесіңдер. Мә, Ақша, жүріңдер, шығайын. Жүр, тездетіңдер. Сендер сабақтарыңды енді орындап отырсыңдар ма? Кешетінде ұмытып кетіппіз. Қалай ұмытуға болады әлі, қызықсыңдар сендер. Той, сабаққа кешігетін болдық қой, түнде мен телефон қарайыншы, неге сабақ оқымайсыңдар? Не болды сонша, миымызды ашытпаш, онсыз да мына есептер қиын. Қане әлі, не есеп шығара алмай отырсың? Үшінші есепті. Ой, осы ма шығара алмай отырғандарың. Әкел бері, қалам берші. Ей, рұқсатсыз не аласың? Мә, жылауы. Енді сол қаламы бола қалдыңдар, ә? Менде бар. Сендер не, әлі отырсыңдар ма? Қазір, пап. Сен не, сабағын қайлы жазып отырсың ба? Әлі ме, айыр оның сабағы ғой, көмектесіп жатыр. Өздері не орнамайсыңдар? Өмір баққа қасында жүрмейсің ғой. Сосын өмір баққа бұрудың көмек күтіп үйреніп қаласыңдар. Соны айтам, мысалы түнімен кеше телефон қарап жүр. Енді бір рет қана көмектесе ештеңе етпейтін шығар. Сөз қайтар ма маған? Машинаны қыздырып қойдым. Тез шығыңдар, сабаққа кешігесіңдер. Қалай сіз қоя саласыз? Мен бірінші келдім ғой. Қалайша, мен бірінші келдім ғой. Ой, апке, мен қоя салайын. Ай, басқа орын таппай қалдыңыз ба? Именно мен осы жерге қоятын кезде. Ой, апке, мен қоя салайын осы жерге. Мам, таласқанға ташта жоқ. Сабақтарың жақсы оқыңдар. Ал сен жайдарылын, көмектесіз дегенді қой. Ту, пап. Сөзімді бөлме, кеше келіп әкетемін. Ал сендер ұзақшылық жасамаңдар, түсінді ме? Жарайды. Ал мынау сабақтарыңа ешкімге беруші болмаңдар, түсінді ме? Айша, өткендегі сыныптасыңнан берген пеналды алуды ұмытпа. Мен сендерге қанша мәрет айтам, ешкімге жақсылық жасамаңдар деп. Мама, қойыңызшы. Үлкен сөйлегенде сөзім бөлмейді. Шыға сен де қойш. Жақсы болды. Қойыңдар. Сөзді көбейтпей сабақтарыңа барыңдар. Давайте. Ту, қалайша мейма кірмей қалды. Жайдарлым, тыныштық па? Сәлематсыз апай, тыныштық. Айтсаңшы, не болып қалды? Іштең болмады, апай. Жайдарлым, ашып айт, не жағдай? Жай, соңғы тақырыпты мүлдем түсінбей қалдым. Соны уайымдап келе жатырмын. Оның уайымдайтын ештеңесі жоқ. Маған бір тақырыптан қалып кету деген қандай қиын екенін білмейсің ғой.
Айша, тоқташ. Ал, апай. Қайдарылымға соңғы сабақты түсіндіріп жібер. Мен неге оған көмектесуім керек? Мен сендер бір сыныпта оқисыңдар ғой. Оның үстіне оған түсіндіре отырып, сен де тереңірек түсініп аласың. Менің білімім жетеді өзіме. Керек болса оқи алмай ма сабақта? Айша, ондай мінез көрсетуге болмайды. Көмектесу керек бір-біріне. Апай, уақытым жоқ деймін. Адамдар бір-біріне көмектесу керек. Ұлы тұлғалар жетістікке жалғыз жеткен жоқ. Әр адамға көмек керек. Менің өмірлік принциптерім басқаша. Маған ондай әңгімелер керек емес. Өмірде ешкімнен жақсы күтпеу керек. Ештеңе етпес, өзім түсіндіре салам. Қоя беріңіз, апай. Өзім кітаптан оқи салам. Айыру, берші, өтініш. Қош, өзінше болып отыр едің ғой үйде. Не бұл? Түрі тапсырма қызған. Ой, қойшы, үйде кім еді, уақытыңыз жазбайсыңдар ма деп жатқан. Енді уақытыңыз жазбайсың ба? Сен өзіңе қарап алшы. Егер сен уақытты жазсаңда, мен сендерді ертерек көшіре алатын едім. Ал біз саған көрсетпеші едік. Негізі саған жайдарын көмектесті ғой. Сен болса дым тындырмал. Жапшы аузыңда. Ой, тағы да қырғыз келе жатырсыңдар ма? Шаршамайсыңдар ма сондар? Бекарыс қой. Не болып қалды, бекарыс? Айыру ғой, үй тапсырмасын қызған отыр. Немесе сен бе шошығы? Ой, қошы, оны мен өз еңбегіммен жаздым ғой. Барыңыз жылаусыңдар, ерте мені сабақ сұрамаңдар, түсіндіңдер ма? Ой, қошы, кім көмек сұрайды сенің? Шыға, жүр, әжетхана барып келейік. Жарайды. Тапсырманы орындадың ба? Иә. Маған не болған? Мен де солай күле қоймау. Бекарыс, бұны істеген сен ба? Ақымақ, неге тиісесің? Апай, екі қоятын болды ғой. Ой. Сәлем, супер көрермен! Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Ала ғой. Апа, менен қанша шықты? Сенен 850 теңге болды. Әли, маған теңге жетпей тұрады, қоса тұрасын ба өтініш. Қанша теңге жетпей тұр? Көп емес, 450 теңге. Менде ақша жоқ. Бар еді ғой досым, қызған башы, қайтарабын ертен. Жоқ менде ақша. Апай, маған бір әлбене бересіз бе? Мына ала ғой. Апа, мына екі затты алып тастай аласыздар ба? Иә. Мына екеуі 400 теңгеге шығады. Ала ғой, сау болыңыз. Сау болыңыздар. Бүгін не істедіңдер мектепте? Не қызық болды? Ешқандай қызық болған жоқ. Керісінше өте жаман болды. Не болды? Тыныштық па? Ой, бекарыс қой. Өз жұмысын бермеп едім, дәптерімді кілелеп тастады. Мама, сіздер маған бүгін аз ақша беріп қойдыңыздар ба? Әйтеуір асханада ақшам жетпей қалып еді. Содан кейін не істедім? Әліден сұрап едім, әлі бар болса да берге жоқ. Міне, мен сендерге айтып жүргенім осы ғой.
олардың әкесі дастанда сондай адам. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің деген. Балалар одан асып қайда барар дейсің. Ал мен бүгін оның қызына көмектеспен сабақ түсінбей алыпты. Апай маған түсіндір деп қояды. Мені Айшадан алыңдар, үлгені Айшадан. Ой, айналайын, дұрыс жасағансың. Жақсы жасаған бәрібір дұрыс қой. Ешкімге көмектеспеңдер. Қазіргі заман біреуге көмектесетін заман емес. Қане, тамақтарыңды алыңдар, шайларың ішінде. Басына көшіп жатсың ба? Иә, осының бәрі сіздің арқаңыз, мырза. Енді өзің ғой баста үй тапсырмасын берген жоқсың. Енді өзің жазбайсың ба? Ту, ұрсай бермеңдер, онсыз да миым ашып отыр. Не болды сендерге тағы? Бегарыс қойсай болды ғой. Оданша сабағыңды оқы, бір бауыр бола тұрып қырласын жатасыңдар. Өзің ғой басын? Ту, болды бегарыс. Қане әйле, қайысып шыға алмай отырсың. Балалар, не істеуасын? Райдарлы, мен саған не айттым? Әлде бұлардың өздерің мұйы жоқ баса бауырды айттым? Ту, папа, енді бұлар мен бауырларым ғой. Мен көмектеспегенде кім көмектеседі? Мен жаман нәрсе істеп жатқан жоқпын ғой. Бізге кезек жасамаңызшы, өтініш. Қоңырауға шықпайсың ба? Жоқ, есеп шығару керек. Қане, қай есепті шығара алмай отырсың, көрсетші. Міне, екінші есеп шығара алмай отырмын. Не, осылай дұрыс. Рас па? Әрине. Сен неге маған көмектескің келіп қалды? Сыныптасым болған соң. Жарайды. Апайға беріп келейін онда. Апайдың қарап жерес бе? Кәне, Айша, көрейік. Айша, мына есептің шығарылуы да жауабы да қате қой. Апай, қалайша? Кәдімгідей, мен саған бұл есепті жақсылап түсіндіріп емес пе? Қайдан ғана көмектесе қалды деп едім. Кеше ғана өзім, ешкімнен көмек күтуге болмайды, тек өзіңе сенеп жатыр едің ғой. Осыдан қара жауап бересің әлі. Қыздар, тынышталамыз. Болмаса қоңырауға шығып сөйлесіңдер. Рәли, қайтарш! Қуып жет сол кезде кітап шерікі. Кешіріңіз, шапай. Біз білмей қалдық. Ешінен етпейді балалар. Бірақ мектепте жүгіріп, ойнауға болмайды. Құлап бір жерлерінде жарақаттап алсаңдар қайтесіңдер? Нұрали ғой кітабымды алып кеткен. Нұрали? Сен ондай емес едің ғой. Қайтарып бер кітабын. Кешіріңізші, мені кітабы. Ал енді сабақтарына барыңдар. Апай, ұтсама десем? Айтпай, шошып кеттің ғой. Кеттік сабаққа. Қаттылап кетсеше. Ой, ештің еде болмайды оған, уайымдама. Көрші, келе жатыр ма? Келе жатыр, тұғыл! Ой, бұй, бері бұй! Екі бұзықтан кәсіңдер, таяқ жейсіңдер! Қалай, жақсы құладың ба? Сауап болды. Қыздар, ұялмайсыңдар ма қыз бастырымен? Сонда тек қыздар ұялу керек ба? Айару, сен мен бауырымсың ғой, сен мен басыма күлгенше көмектеспейсің ме? Бекарыс, кеше өзіңнің жасағаныңды ұмытып қалдың ба? Мен не істедім? Кеше дәптерімізді күлеліп тастаған кім еді? Ол кеше, анау бүгін тезетан менінен кешірім сұранды. Ой, қойшы, кеттік біз,
асығыспыз. Әлі қайда? Далаға ойнауға кеткен еді. Оны неге ерте шақырмандыр? Мен келдім. Қайда жүрсің? Магазинге бардым, нан алып келдім. Ақшаны айдау. Магазинге бардымда үйден нан қарасам, нан жоқ. Нан алайын десем, ақшам жоқ. Бір аға келді, нанның ақшасын төлеп, нанын беріп тұр. Мә, жақсылық жасайтында адамдар бар екен ғой, ә? Бұлдай адамдар көп. Мен бұны алып атқан бірінші наным емес. Ой, алып берсе алып беріп те, не болып та енді сонда? Онда неге сіздер бізге үйтіп жасамандар дейсіз? Бірақ балам, қазір жақсылық жасайтын заман емес. Қазір тек қана өзіңді ойламасаң, ешкім сені ойламайды. Қашан айтам сендерге соны? Бірақ бап. Ешқандай бірақ-бірақ жоқ. Али, қолын жу, отыр кел асқа. Айша, нанды алып бер жіберші. Созылсан аласың ғой, соған да еніп қалдым ба? Шыға, қолыңды жинап отырш. Саған не болды? Ештеңе болған жоқ. Айша, не болды саған? Жайдарым ғой өзі, көмектесемін деп алып, өтірік істеп жазып берген. Апайға көрсетейін, ұрыс естідім. Соған ашуым келіп отыр. Оған біздің не қатысымыз бар? Сауап, сен не солай оған жастаға жоқсың ба? Бір тақырыпты ерініп едің ғой түсіндіруге. Біреуге не істесең, алдына сол келеді. Нұрғали, болды енді. Көп сөйлемей тамағыңды іш. Қайдағы жоқтарды айта бермей. Мама, мен оны ісі дұрыс емес қой? Өзім білем. Жарайды. Болды, болды енді. Жұртта шаруаларың қанша, қане тамақтарын ішіңдер. Ту өз толын сіне қойған едің ғой? Дедің? Энциклопедиям таппай жатырм. Осында қойғаныңа сенің ісің бе? Иә, анық есінде. Онда сен ізде бер, мен сыртқа шығып келейін. Мынау емес пе? Дәл өзі ғой, ол сенден не істеп жүр? А, кешір, сенен рұқсатсыз алып едім, есімнен шығып кетіпті. Рахмет саған. Оқас жоқ, бірақ мен рахмет жасайтында ештеңе жасаған жоқпын ғой. Есіңде болсын, әр қашан адамдарға алғыс білдіріп жүрген дұрыс. Оның үстіне сен кітап оқығаныңызға қуанамыз ғой. Онда сізге де рахмет. Есеп қалай шығарады? Сәлем, есеп шығара алмай отырсың ба? Сәлем, иә. Бетіме басуға келдім ба соны? А, жоға, жай көмектесім келді. Қане, көрейінші. Сенен көмек, рахмет айналайын. Көмектеспей қой, онсыз да бір рет базор болғаным жетеді. А, ол ісім үшін кешірім сұраймын. Мен ол кезде кектеніп кеттім. Қазір қатты ұяламын, кешірші. Ойланып көрейін. Бұл жолы шын ниетпен көмектесім келіп тұр. Ойланып болдым. Жарайды, кешіремін. Міне, мына есеп қой. Мен бұл есепті жазып қойғанмын. Менен көшіріп алсам болады. Міне. Шынымен дұрыс қой, ә? Әрине, мен де өзім жаздым ғой. Рахмет. Жарайды, дәптерді сабақ басталғанда апарып беремін ғой онда. Ой, уайымдама, главное көшіріп алсаң болды ғой. А, саған тағы да рахмет.
Адамды ұялтпаш. Жақсы, сабақта жолығармыз. Шығып кетіпті ғой. Туы үстімнің бәрі су болды. Ауыстыратын киімім де жоқ. Менде спортивка бар. Қаласын кисем болады. Бірақ не үшін? Енді үстін су-су болып жүресің ба? Ауырасың ғой. Міне, рахмет саған көп-көп. Енді тезетіп ауыстырып ал. Ауырасың ғой. Жақсы. Таны спортивка ма? Айшаның киіміне ұқсайды екен. Соның қой, әпкең үстім су болып қалып еді, әпкең киімін берді. Я, ол негіз сондай мерімді. Не болды? Қатты ойланып кетіпсің ғой? Үйге берген шығарманы жазбап едім. Соны қазір жазайын десе, миым жетпей отыр. Ойланып жазып үлгермейсің ғой? Екі алса мама ұрсады ғой. Қаласаң, меніңкін жазуыңа болады. Бірде болып қалса ше. Мен жаман параққа жазғаным өзіме ұнамай, өзгертіп жазғанмын. Сол бірінші нұсқамды саған берейін. Жақсы болар еді. Оны үйде ұмытып кетпедің деп ойлаймын. Бағыңа орай бар екен, міне жазып ал. Рахмет саған, аяру. Бол, бол, қазір жазып үлгермей қаласың. Апайлар да бір қайдан шығарып, соны оқымасы ақымақ болатындай. Түсінбеймін осылардың мен. Құбыжық! Өзің құбыжықсың. Құрсы, шүштің ғой адамды. Ой, тоба! Қандай кітап іздедің? Абай жолы кітабын. Таңғалып тұрмын. Сен қалайша кітап оқитын болғансың? Еші Абай жолы. Ой, апай ғой айтқан, Абай жолы кітап оқыса, мен сен беске шығарамын деп айтқан. Бәсе, жер тауып берейін. Жақсы болар еді, кеттік. Сіз жана қызарың көзі үшін не ұқтып тұрсың? Өзім білем. Қалай сонда өзім білем? Сау өзім білем деді ғой. Бекарыс, Нұрали, сен дерегене тіл шығай деген бе? Туғалынан бер бар тіл. Қаз сол тіліңіз сұғыр болам. Не істеп тұрсыңдар? Көрген сізді. Бар сабақтарыңа кіріңдер. Сабақ уақытында не істеп жүрсіңдер? Жылдам. Барлығы дұрыс па? Жақсы, рахмет саған. Оқасы жоқ, себебі сен досым ғой. Кеттік енді сабаққа. Кеттік. Болды. Ескі киімді алып кетпін. Іші мынау жыртық қой. Енді не істейсің? Білмеймін. Үйдегілерден алдыртып үлгере алмаймын. Қысқай. Менің кроссовкамды ала берші. Қалай сонда? Енді сенде басқа амал жоқ қой. Жыртық аяқ киіммен қалай жатпашысың? Жоға, рахмет досым. Осы жарыста сен ұтып жену керексің. Міндетті түрде. Бар еді, өзі уақыты болған болар. Мен кеттім. Thank you.
досың, сен жарадың. Рахмет саған, сенің сенім білдіргенің үшін, және кроссовка үшін. Оқасы жоқ, біз екеуміз доспыз ғой. Сендей досым барына қуаныштымын. Менде сендей досым бары қуаныштымын. Неге баяғыдан бері дос болмағанбыз? Сон айтам. Кеттік, кенейік. Кеттік. Бүгін мектепте жақсылық күні болған сияқты сезіндім ғой өзімді. Неге? Мысалы, маған жайдарын көмектесті. Өткенде саған есепті қате шығарып берген жоқ па? Енді ол кезде мен де оған көмектеспей ауыр сөйлеп кеттім. Ал маған Айару көмектесті. Айша, сен оған спортивкаңды беріпсің ғой, иә? Иә, үсті су-су болып қалып еді. Спортивка болған соң бердім. Ақыры бәріңдер айтып жатсыздар ғой. Бүгін маған бірінші, екінші сынып жоғары бала тисіп еді. Бигарыс құтқарып қалды. Ал сен қандай жақсылық істедің? Алиге кроссовкамды бере салдым. А, сендер неге әркімге киімдеріңді таратасыңдар? Мам, енді оларға керек болды ғой. Онда үйде де бере салыңдар. Мама, сіз неге ондайсыз? Неге жақсылық жасағанымызды қаламайсыз? Басқа адамдар, біз жақсылық жасамайтындар, басқа айда адамдар не істеді соншама? Бізге жақсылық жасауға тыйым салынатындай. Мама, бізде жақсылық жасағымыз келеді. Және ол бізге міндетті түрде қайтып келетініне көзіміз жетті. Нұрәлі мен шыға дұрыс айтады. Неге сіз тыйым саласыз? Өзімшіл болуға болмайды ғой. Бұл тез-тез тамақтарын ішіңдер. Үйге қайтайық. Пап, костюмімізді алып қояйын. Пап, міне телевизордың пульті. Қоя салшы. Пап, шайдан келіңіз. Қазір барам. Папа, массаж жасап берейін ба? Сендерге не болды өзі? Қойыңдар жұмыстар шаршап келген, не болды сендерге? Біз сізге жақсы болсын деп істеп жатырмыз ғой. Керек емес маған сол жақсылықтарың? Сіздер жұмыстар шаршап келген соң, біз сіздің көңіліңізді аулайын деп едік. Егер де ұнамаса айтыңыз. Ұнамайды. Болды ма? Пап, сіз сонда бізді жақсы көрмейсіз ба? Жоқ, болды ма? Мен сіздер жақсы көру міндеттім ба? Әлде бірде заңымен жазылып тұрмай кен, мен сені жақсы көру екен. Жоқ. Қарындарым тоқ, үйлерің бар. Киімдерің бүтін. Бұны бәрі не үшін жасап жатырмын сонда? Біз сізді жақсы көрген. Мен үнемі сендер үшін жұмысқа барам таңертең тұрып. Бастықтарыма сөз естеймін, қағаз толтырамын. Мен оны сендер жақсы көргендіктерін сен ба? Жоқ. Бұл менің жұмысым. Мен жауапкершілігім. Ер адам отбасын қамтамасыз ету керек. Сендер мен балаларымсыңдар. Мен сендер сол үшін жақсы көремін. Сендерді асырауым керек. Отбасымды көтеруім керек. Жұмыста маған ақша береді. Олар мен жақсы көргендіктен маған ақша төлеп отыр ма? Жоқ. Олар оны төлеу қажет. Бұл өмірде сендерді біреу жақсы көріп, жақсы көрмеуі маңызды емес. Өздерің үшін өмір сүрулерің керек. Болды. Бірақ біз бәрібір сізді жақсы көреміз. Нұрәлі, қайтар! Қол жат, сол кезде кітап сенікі. Кешіріңіз, шапай. Біз білмей қалдық. Ештен етпейді балалар, бірақ мектепте жүгіріп ойнауға болмайды. Құлап бір жерлерін жарақаттап алсаңдар қайтесіңдер? Нұрәлі ғой кітабымды алып кеткен. Нұрәлі, сен ондай емес едің ғой. Қайтарып бер кітабын. Кешіріңізші, мына кітабы. Ал енді сабақтарына барыңдар. Апай, ұтсама десем? Айтпа, шошып кеттің ғой. Кеттік сабаққа. Не болды?
ғой, құлап кетті. Апай көрсе ұрсатын болды. Не істейміз енді бұны? Тездетіп жиналайық, апай көрсе ұрсат. Иә, нені көрсем ұрсамын? Мәссаған, мынаны кім құлатқан? Апай, кешіңізші, мен байқаусызда құлатып алдым сіздің заттарыңызды. Жайдарымның ешқандай қатысы жоқ, мен құлатып алған. Жоқ, апай, мен құлатқан. Болды, болды, түсінікті. Мына заттарды құлатқандарың дұрыс болмады, бірақ бір-біріңді жақтап, қорғағандарың қуантып тұр. Жарайсыңдар, нағыз достық осындай болады. Рахмет сізге, апай. Оқас жоқ, енді мына жерді жинап алыңдар. Балам, Нұрайлым, қолғанат болып қалыпты ғой. Сіздер мені білмей жүрсіздер ғой. Ой, мам, ол негізі өте пысық қой. Просто білдіргісі келмейді да, көп жұмсай бермесін деп. Құдай жаным сол, балапаным менің кеш-кеш. Негізі барлығынды бірдей жақсы көрем деген өтірік ал. Соны айтамын, баласын мақтайды әйтеуір, көрдің ба, баласын жақын ұстап жүр. Қойындар, бәрімді бірдей жақсы көрем ғой, жандарым сол, алтындарым менің. Кел, шашыңды үрейін жарқыным сол. Мама, сіз тошына шаш өре аласыз ба? Немене, мене күмәнданасыңдар ма? Жандарым ол, әрине өремін. Кел, кел өріп берейін. Әй, мен ақылдыларым сабаққа дайындалып жатыр. Қане, тездетеміз, кешігеміз әйтпесе. Мен аяқтап қалдым. Мен почти аяқтаным. Әрине, менің көшіріп отырсың ғой өйткені. Ал мен кімнен көшірем? Мен Әлиге көмектессем бола ма? Иә, әрине. Сендер бір-бірлеріңе көмектесуің қажет. Бір-бірлеріңе жақсылық жасау өте керемет іс. Ойбой, кім айтып жатыр? Ей, болды. Жүріңдер, сабақтан кешігесіңдер. Раушан ханым, сәлематсы. Сіз бірінші келіңіз ғой, кіре салыңыз. Жақсы, жақсы, өзіңіз қалайсыз. Сіз өте беріңізші. Сіз ер адамсыз ғой. Жоқ, сіз әйел адамсыз ғой, кіре салыңыз. Жоқ, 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 өте беріңіз деймін. Ой, мен анша мұнша адамдар жол бере бермейін, кіріңіз енді. Ай, ақыры қоймадың ба, жарайды. Біздің әкеміз джентльмен екен ғой. Сәлем, супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.